Сәлеметсіздер ме? Мен Айкенова Жанна Канатовна, Қарағанды облысының білім басқармасының Шахтинск қаласы білім бөлімінің Санжар Асфандияров атындағы жалпы білім беретін мектебінде физика пәнінен сабақ беремін. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы электр өрісі, электр өрісінің кернеулігі. Олай болса, сабағымызды бастайық. Сабағымыздың мақсаты электр өрісі ұғымының физикалық мағынасын түсіндіру және оның күштік сипаттамасын анықтау. Бір текті электростатикалық өрістегі зарядқа әсер етуші күшті есептеу. Бағалау критерийлеріне келетін болсақ, электр өрісінің физикалық мағынасын түсінеді, электр өрісінің күштік сипаттамасын анықтайды, электр өрісі кернеулігінің формуласын қолданып есептер шығарады. Бүгінгі тақырыпты бекіту мақсатында келесі тапсырманы орындайық. Ал енді жауабымызды тексерейік. Өте тамаша, жарайсыңдар балалар. Балалар, өткен тақырыпты қайталап болсақ, енді жаңа сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы, сабақтың басында айтқандай, электр өрісі, электр өрісінің кернеулігі. Сабақты бастамас бұрын, Білімленд платформасындағы бейне жазбаға назар аударайық. Шарды тымақ бас киімге ысқылаймыз. Сосын ұсақтап кесілген қағазға жақындатамыз. Олар сол уақытта шарға жабыса бастайды. Яғни шар жақтан қағаздарға күштер әсер етеді. Ол күш электр күші деп аталады. Енді шарды темір гильзаға жақындатамыз. Ол біріншіден шарға тартыла бастайды. Сосын бір уақытта тебіледі. Сондай қатты күшпен итеріп, ол ауада шардың үстінде қалықтап тұрады. Біз көріп тұрғандай, электр күштері екі затты бір-бірімен тартады және тебіндіреді. Электр өрісі ұғымын енгізген ғалымдар ағылшын физигі Майкл Фарадей және британ физигі Джеймс Максвелл. Қозғалмайтын зарядтардың төңірегінде пайда болатын материяның айрықша түрін электростатикалық өріс, қысқаша электр өрісі деп атайды. Зарядталған денелерді қоршап тұрған кеңістік басқа денелердің айналасындағы кеңістіктен өзгеше. Электр өрісі нақты өмір сүретін материалдық нысан. Оны сипаттау үшін кернеулік деп аталатын физикалық шама енгізілген. Яғни кернеулікті біз Е әрпімен белгілейміз. Электр өрісінің кернеулігі күштік сипаттама болып табылады. Ол электр өрісінің осы өрістің берілген нүктесіндегі бірлік сынама 10 зарядқа қандай күшпен әсер ететінін көрсетеді. Яғни Е тең болады F бөлінген Q. Өріс кернеулігі векторлық шама. Кеңістіктің әр нүктесінде электр өрісі кернеулік вектормен сипатталады. Халықаралық бірліктер жүйесінде электр өрісінің кернеулігінің өлшем бірлігі ньютон бөлінген кулон. Өріс кернеулігінің мәні белгілі болса, онда ол өріске енгізілген зарядқа әрекет ететін күшті анықтау оңай болады. Яғни F тең болады Q көбейтілген Е. Сынақ заряд 10 зарядталған нүктелік заряд. Өріске енгізілген сынақ зарядқа электр өрісі тарапынан күш әрекет етеді. Суретте қарап отырсаңыздар, сынақ заряд электр өрісін тудырған зарядталған денеге жақындаған сайын, осы өрістің сынақ зарядқа әрекет етуші күші де арта түседі. Нүктелік заряд өрісінің кернеулігі. Кулон заңына сәйкес, вакуумдағы нүктелік зарядтан қашықтықта орналасқан электростатикалық өрістің кернеулігінің модулі мынаған тең болады. Яғни Е тең болады К көбейтілген Q бөлінген R-дің квадратына. Яғни К дегеніміз пропорционалдық коэффициент, Q дегеніміз заряд, R дегеніміз ара қашықтығы. Ортаның диэлектрик өтімділігі есепке алатын болсақ, онда нүктелік заряд тудырған өрістің кернеулігі мынаған тең болады. Е тең болады К көбейтілген Q бөлінген эпсилон көбейтілген R-дің квадратына. Эпсилон дегеніміз диэлектрик өтімділігі. Күш сызықтары
әрбір нүктедегі жанамалары осы нүктелердің кернеулік векторларының бағытымен сәйкес келетін сызықтар. Яғни суреттегідей Е векторының бағыты Q зарядының таңбасына тәуелді. Егер заряд 10 болатын болса, онда вектор зарядтан радиус бойынша бағытталады. Ал егер зарядымыз теріс болса, онда вектор зарядқа бағытталады. Яғни күш сызықтары 10 зарядтан басталып, теріс зарядта аяқталады, немесе шексіздікке кетеді. Күш сызықтары ешқашан қиылыспайды. Бір текті электр өрісінің күш сызықтары дегеніміз тең қашықтықтағы параллель түзулер. Бір текті өріс кернеулігінің мәні мен бағыты өрістің барлық нүктесінде бірдей. Бір текті электр өрісін шексіз зарядталған пластина жасайды. Бір текті өріс шамалары бірдей әр текті зарядпен зарядталған екі параллель пластинаның арасында пайда болады. Электр өрісін көру немесе ұстау мүмкін емес. Электр өрісін бар немесе жоқ екендігін тек оның әсері арқылы білуге болады. Ал ендеше сіздерге HEAD интерактивті стимуляторындағы экспериментті көрсетейін. Енді шарды алып, жүннен тоқылған жемпірге үйкейтін болсақ, және оны алып қабырғаға жақындататын болсақ, не байқаймыз? Яғни тартылады. Не себептен тартылады деп ойлайсыздар? Әр аттас екенін білеміз, жемпірге үйкейтін болсақ, теріс зарядтар шарға жиналады екен. Ал қабырғаға жақындататын болсақ, теріс зарядтар 10 зарядқа тартылып тұр. Бірақ қабырғадағы теріс зарядтар тебіліп тұр. Келесі бейнемізде адам есікке қарай қолын бағыттайды. Енді аяғын жерге үйкейтін болсақ, теріс зарядтар денесіне жинай бастайды. Денесіне заряд жиналған соң, басқа затпен әрекеттескенде сол зарядтар беріледі. Жиналған заряд көп болу керек, яғни басқа денемен әрекеттескенде ұшқын пайда болады. Осыдан аяғымыз жермен әрекеттеске бойымызға теріс заряд жинаймыз, яғни біздің бойымызда электр тоғы заряды бар екен. Келесі тапсырмамызға көшейік, яғни мәтін берілген функционалдық сауаттылыққа арналған есеп. Бұл мәтінде 2 тапсырма берілген. Ерболат атасымен бірге кигіз үйді құруға көмектесіп жүріп, кенеттен қызық сұрақ қойды. Ата, найзағай неге көбіне ашық далада немесе кигіз үйге жақын жерге түседі? Атасы оған найзағай электр разряды екені, ал кигіз үйдің құрылымының найзағайдан қорғау ерекшеліктері барын айтты. Ерболат осыдан кейін мектепте электр өрісі мен найзағайдың байланысын зерттеуге бел буды. Берілген мәліметтер: найзағай соғатын аймақтағы электр өрісінің кернеулігі 4 көбейту оның 5 дәрежесі ньютон бөлінген кулон. Кигіз үйдің диаметрі шамамен 5 метр, жерге дейінгі биіктік 2,5 метр. Енді тапсырмаға көшейік. Бірінші сұрақ: егер найзағай разрядындағы заряд мөлшері 5 көбейту оның -3 дәрежесі кулон болса, кигіз үйдің үстінде зарядқа әсер ететін күшті табыңдар. Екінші сұрақ: кигіз үйдің найзағайдан қорғанудағы ерекшеліктерін түсіндіріңдер. Ал енді жауабын көрейік. Найзағай зарядқа әсер ететін күші, яғни берілгенін жазайық. Q тең болады 5 көбейту оның -3 дәрежесі кулон. Кернеулігіміз 4 көбейту оның 5 дәрежесі ньютон бөлінген кулон. Табу керек біз күшті. Шешуіне келетін болсақ, біз мына формуланы қолданамыз. Яғни F тең болады Q көбейтілген E. Зарядты электр өрісінің кернеулігін көбейтеміз. Енді мәндерін қоятын болсақ, біздің жауабымызда 2 көбейту оның 3 дәрежесі ньютон немесе 2000 ньютон шығады. Яғни жауабы найзағай зарядқа 2000 ньютон күшпен әсер етеді екен. Екінші сұрақ, яғни оның ерекшеліктері, кигіз үйдің найзағайдан қорғану ерекшеліктері. Бірінші, кигіз үйдің ағаш қаңқасы мен киіз жабыны электр өткізбейтін материалдан жасалған, сондықтан ол найзағайды өзіне тартпайды. Екінші, кигіз үй жерге кеңінен терелетіндіктен заряд біркелкі таралады және қауіпті жағдай азаяды. Үшіншіден, найзағайдан қорғану үшін қазақтар кигіз үйдің маңына металл найзағай тартқыштар қояды, немесе оны төмен жерге орналастырады.
Ерболат кигіз үйдің физикалық ерекшеліктерін зерттей отырып, ұлттық құндылықтарымыздың ғылыммен тығыз байланысты екенін түсінді. Қазақ халқы ғасырлар бойы табиғат заңдарын ескере отырып, қауіпсіз әрі ыңғайлы баспана жасаған. Бұл есеп оқушыларға ұлттық мәдениетті ғылыми тұрғыдан бағалауға және функционалдық сауаттылығын дамытуға, физиканың өмірмен байланысына көмектеседі. Енді тақырыпқа байланысты есептер шығарайық. Бірінші есепке назар аударсақ, берілгені мынандай: 24 нанокулон нүктелік заряд өрісінен қандай қашықтықта өріс кернеулігі 15 килоньютон бөлінген кулонға тең нүкте орналасқан. Уақыт аяқталды. Енді бірге талдайық. Берілгеніне қарайтын болсақ, заряд бізде 24 нанокулонға тең, электр өрісінің кернеулігі 15 килоньютон бөлінген кулонға тең, пропорционалдық коэффициентіміз 9 көбейту 9 дәрежесі, ньютон көбейтілген метр квадрат бөлінген кулонға тең. Халықаралық бірліктер жүйесіне келетін болсақ, бізде 24 нанокулонды айналдыратын болсақ, 24 көбейту 9 дәрежесіне кулонға тең. Ал электр өрісінің кернеулігі 15 көбейту 3 дәрежесі ньютон бөлінген кулонға тең. Шешуіне келетін болсақ, электр өрісінің кернеулігінің формуласы Е тең болады К көбейтілген Q бөлінген R-дің квадраты. Енді осы формуладан ара қашықтықты табатын болсақ түрлендіріп, онда біз квадратты түбірге аламыз. Яғни түбір астында К көбейтілген Q бөлінген Е-ге тең екен. Енді біз осы сандық мәндерін қойып шықсақ, яғни біздің жауабымыз 12 көбейту 2 дәрежесі метрге тең болады. Яғни жауабы 12 сантиметр екен. Енді келесі тапсырманы Wordwell платформасында орындап көрейік. Бірінші сұрақ: электр өрісі дегеніміз не? Жауабы: зарядтардың әсерінен кеңістікте пайда болатын күштік өріс. Келесі сұрақ: электр өрісінің негізгі сипаттамасы қандай? Жауабы: кернеулік. Келесі сұрақ: электр өрісінің кернеулігі қандай әріппен белгіленеді? Жауабы: Е әрпімен белгіленеді. Келесі сұрақ: электр өрісінің кернеулігін қандай формуламен анықтайды? Жауабы: Е тең F көбейтілген Q. Келесі сұрақ: электр өрісінің күш сызықтары қандай бағытта орналасады? Жауабы: оң зарядтан теріс зарядқа қарай. Келесі сұрақ: электр өрісіндегі зарядталған денеге қандай күш әсер етеді? Жауабы: серпімділік күші. Балалар, жаңа тақырыпты бекіту мақсатында қазақтың ұлттық ойыны ақсүйек арқылы бірнеше сұрақтарға жауап берейік. Бір текті электростатикалық зарядқа әсер ететін күш. Жауабы: өріс кернеулігі мен зарядтың көбейтіндісіне тең болады. Келесі сұрақ: 10-7 дәрежесі кулон заряд тұрған нүктедегі электр өрісінің кернеулігі 5 ньютон бөлінген кулон зарядқа әсер ететін күш. Жауабы: 5 көбейту 10-7 дәрежесі ньютон. Келесі сұрақ: күш сызықтары оң зарядтан басталып, жауабы: теріс зарядта аяқталады, немесе шексіздікке кетеді. Соңғы сұрақ: қозғалмайтын зарядтардың төңірегінде пайда болатын материяның айрықша түрі. Жауабы: электростатикалық өріс немесе электр өрісі деп атаймыз. Енді балалар, бағалау кезеңіне келетін болсақ, сіздерге кигіз үй берілген. Кигіз үйдің әрбір бөлшегі халқымыздың ең асыл құндылықтарының символы. Ал ендеше балалар, бүгінгі сабақта 10 балдық шкаламен өздеріңізді бағалаңыздар. Үйге тапсырма: 127 беттегі параграф 20-ны оқып, үйдегі 14-ші жаттығудың номер 1-2 есебін шығару.